Ақтауда блогердің жасырған сағатын іздеу үшін теңіз жағасына мыңдаған адам жиналды. Инстаграм қолданушысы өзінің сыйлығын қай жерге қойып кететінін желіде хабарлаған. Осыдан кейін оңай жолмен олжа іздеген тұрғындар жаппай Каспийдің жағасына ағылды. Адам жинаймыз, бірақ біздің өзімізде сіздерге бір сыйымыз бар. Осылай жасырылған сағатты іздеген көпшілік карантинді мүлдем ұмытып кетсе керек. Полиция жұртпен жасырынбақ ойнаған блогерден әзірге тек түсініктеме алғанын мәлімдеді. Ал сағатты үй-күйі жоқ азамат тауып алған. Ол жасын 100 000 теңгеге сатамын деп шешті.